Бүгін біз сіздерге ежелден келе жатқан қазақтың кигіз үймен таныстырамыз. Кигіз үй бізде ата бабамыздан келе жатқан, ежелден келе жатқан үйіміз болып табылады. Кигіз үйді қазақ халқы көшіп қонып жүргенде өте ыңғайлы, малын өріске, кигіз үйін жинап, оны бір орыннан екінші орынға көшу үшін өте ыңғайлы болған. Ал енді кигіз үйді таныстыра кетейік. Кигіз үй 3 бөліктен тұрады. Шаңырақ, кереге, оқ. Шаңырағымыз ашық болсын, сондай жарық болсын деп, шаңырақтың төбесін ашық қойған қазақ халқы. Оны түнде жатар кезде салқындап кетпесін деп, оны төбесін жапқан. Мынандай. Мына жерде біз енді мына жерде кигіз үйді өңдеп жатырмыз. Мынау кигіз үйіміз әбден кішкене нетіп қапты. Соны біз қайтадан өңдеп, оны қайтадан тігіп жатырмыз. Міне балам, сен аны тіге бер. Зеретай, сен көмектесе ғой мамаңа. Ал енді қазіргі заманға байланысты біздің кигіз үйдің өте түрлері көп. Мына жерде жаңадан өңдеп, жаңадан шыққан кигіз үйлерімізді мына жерде көрсете аламыз. Тағы да не айтамыз? Біздің кигіз үйдің ішінде не болады? Кигіз үйдің ішінде әртүрлі бұйымдар болады. Жиһаздар болады. Ол жиһаздарымыз, таныстыра кетейік, көрпелер жинаймыз. Оның үстінде міне көрпелеріміз тұр. Және де бала жататын бесігіміз болады. Бесікті біз мына жерде жауып қоямыз, баламыз тоңып қалмасын деп. Жастықтарымыз болады, көпешіктер болады, кілемше болады, мынандай столымыз болады. Оның үстінде тамақ ішеміз. Солай ма, Зеретай? Үстінде тамақ ішеміз. Енді біз мына жерде қазір кигіз үйімізді өңдеп, іске қайтадан жаратамыз. Кәні. Аха, мен ұстап тұрайын, тіге қой балам. Жақсы. Жақсы. Мына жердегі де оюларын тігіп жіберу керек, е? Жақсы. Біз түндігін, кигіз үйдің түндігін тігіп бітірдік мына жерде мені. Жақсы, енді мынаның төбесіне жабайық. Түндігін жабамыз. Мына жерде кигіз үйімізді жақсылап өңдейміз. Өте жақсы. Зеретай, кигіз үйдің ішінде не болады? Сен айта қойшы. Ішінде не болады? Сандық болады, сосын бесік тұрады, бесік тұрады, көрпелер тұрады. Мынандай жақсы әдемі отырғыштар болады, отырғыштар болады. Өте жақсы. Міне біз осылай кішігірім кигіз үй туралы сіздерге түсіндіріп өттік.